Сәлем, достар! Бүгінгі видео ютубер қыз сериал. Ендеше, достар, видео арнама арна видео бастамай жатып, арнама тіркеліп, лайкіңізді басып, достарыңызбен бөлісіп, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ендеше, достар, біз сериалымызды бастайық. Ох, ұйқымнан тұрдым, бірақ ұйқым әлі келіп тұр. Кеш ұйықтағаннан ба? Жарайды, не киемін? Так, болды, осы киімді кие салайын. Бесінде күшті киім. Так, барып уход жасап қайтайын. Так, бірінші тіс жуып алу керек. Так, міне, тісімді жуып алдым. Так, енді қолымды сабындаймын, сосын осы антисептик сеуіп алайын, сосын уход жасаймын. Так, болды, енді таңғы ас жасайын. Так, не жасасам болады? Так, жарайды, жұмыртқа міндетті. Вот, міне, дайын болды енді. Так, керек емес. Так, енді кофе құйып алайын. Так, ой, мен маскамды шешейін да. Неғып көзілдірік бар еще? Қаптырамын ғой менде. Так, бар, мен маскамды қойып келейін. Көзілдірігім қайда? Той, бір бүгін бір видео түсірмесем, қандай видео түсірсем болады? Так, жарайды, көрермін сосын. Қандай тәтті болдым. Жумай ақ қояйыншы, ерініп тұрмын. Так, не жуылмайды мынау? Істесем болады, ойластырайын. Так, а, айтпақшы, мен мүлде үйіме рум-тур деген видео түсірген жоқпын ғой. Жарайды, осы видеоны түсірейін онда. Так, қобалжыма. 1, 2, 3. Сәлем, достар! Менің атым Гүлсім. Менің бүгінгі видеом үйіме рум-тур. Так, арнама тіркеліп кетіңіздер және де лайктарыңызды басып, коммент жазуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше, достар, мен видеомды бастайын. Так, так, достар, мынау, міне, вот мынау есік. Вот, мен осы жақтан үйге кіреміз. Вот, әрі қаратай менде осындай зал бар. Вот, осы жерде демалып отыруға болады. Мына жерде гүлдер, үстінде де гүлдер бар, міне, осындай екеу, міне. Және де телевизор. Телевизор әрине қосылады. Енді менде осы кухня. Және ғана таңғы асымды ішіп алдым, міне. Міне, осындай. Сосын мынандай туалет. Мына жерге ванна, жуынуға болады, мына жерге туалетке отыруға болады. Мынау бізде раковина, қол жуғыш, мынау ванна. Вот, и мынау менің осындай блогерлік. Жұмыс стилім. Мынау менің макияж жасайтын жерім деуге болады. Ал мынау менің шкафым. Мына жерде менің косметикам тұрады. Мынау менің төсегім, өзімнің ең жақсы көретін төсегім. Ал, достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Сау болыңыздар. Мәссаған, әрең түсірдім ғой. Бір аптада блогер екенімді ұмытып кетіппін. Жарайды, так, енді монтаждайын. Так, мен InShot-қа жүктеп алдық видеоны, енді монтаждайын. Так, мәссаған, мен уже монтаждап та болдым. Енді обложкасын жасаймын. Так, міне, обложкасын жасап қойдым, енді жүктеймін. Ал, Ютубқа жүктедім. Так, кеш батады. Мәссаған, уже кеш батып қалыпты. Енді мен ұйықтайын, қарным ашып тұрғандай жоқ. Так, тез ұйықтайын. Ой, так, ұйықтайын. Ал, достар, блогер қыздың бірінші сериясы аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Ендеше, достар, сау болыңыздар. Екінші сериясын күтіңіздер. Всем пока.